Сәлем, достар! Бүгін біз Brookhaven ойнайтын боламыз, Исатай екеуміз. Онда біздер кеттік. Каменде Менің ноутбук үйімде болған ма? соң қатып жатыр. Сенің үйіңе кеттік. Қатып жатыр, иә. Так, 13-ші дом, 13. Қазір машина шығарып алайын мен. Үйім әдемі болып тұрыпты. Отель ашып алсайшы. А? Отель ашып алсайшы. Ол не? Отель ғой. Так, достар, бүгін біздер қазір мен машина іздеп жатырмын, соған уақыт кетіп жатыр. Ойбай. Отырайын да. Шымай, шым. Таның үстіне хат қояйын. Біреудің үйлеріне. Ка мен ноутбукпен түсіріп жатырмын. Ноутбукпен түсті. Бұрын жаққа. А, модель ұқсап шығар. Модель қыздар келе береді менің үйіме. Достар, короче, модель қыздар жаңадан бері бір жігіт қасына тұрып алған ғой, соны көргенмін. Мына модель қыздар жаман ше, Айбей. шаштары. Шаштары Сары қара. түске боялып тұрмайын. Ау, Сары түске боялып тұрмайын. иә. А, аппақ. 13. Бір К. Аппаққа ауыстырдым ғой. Қайсы машин? Мама? Көк па? Иә. Секіріп тұрып көрдің ба? Так, кіріп алайын бет. Менің скимім әдемі болып тұр да. Кеше ғой келгенім. Мына осының көшесінде. Машинаны кілттеп тастайын. Как, алка? Есік ашылып тұр, есік. Аха. Оп. Біреуді өлтіріп жіберейік ма есіңде? Бәрі. Шетел дауысын өзгертіп жатыр ғой, достар. Ана мұрнымен өзгертіп жатыр бет. Hey, барлықтарыңа сәлем, достар! Менімен бірге Исатай келді. Бұл үйде мен контроль Сен кеткен сені болатын. админ қылайын. Тоқта бір жерде, админ қылайын. Админ, админ. Е, админ қылып отқан шығармын сені. Қатып жатыр. Қатып жатыр ғой. Сен. Мен қатып тұрған жоқ, секірдім. Секірсең, боқ дейді ғой, бүйтіп қатып. Үлкен. Ой, белім ай. Не істейміз? Өзің біл. Бар, тамақ алып қайт. Магазинге барып па? Кеттім ноутбук. Қазір. Скимімді киіп алайын енді. Түнімен бургер жегенсің ба? Мгм. Қыдырдым. Бургер Кингке барыпсыңдар. Айбей. Иә. Ол кезде Броханьда мен жоқ болдым. Қыдырып келдім, үйде ішім піскен еді ғой. Мына бүйтіп алайық. Так, осылай қылайын. Е, қарама. Киініп отырмын. Достар, бүгін настроение жоқ, достар, маған. Фифаның микрофоны келе жатыр, енді заказ береді. Мына бір не істеп Шаршап қалдым Алдынан енді. көрмей, Тек не бүйтіп жатып жатырмын ғой, бүйтіп шаршап тұрып. Нәйіз. Сен онда өлтірсең не қыласың? Е, қарама. Е, сен менің трусиімді қарама. Қарайын. Е, Е, қарама. Секір, давай. Жатсың. Достар, бүгінгі видео қызық емес болатын сияқты, настроение жоқ. Мен қыдырып келейік та. Жоқ, ей, давай мен өзіме үй аламын. Бар, бар онда сол жаққа. Өзіңе мың шақтан, жанарыңа мың Жанарыңа шақтан. Мың шақтырың. Сенің не пансаттаның ойға Кеттің аласың ба, ба? Каука? Үй жағыңа таң атпарсаң. Каука, шығып кеттің ба? Шықпадым. А. Қалайсың, брат? То еще видео түсіріп жатыр. Так, достар, бүгін біздің настроениеміз жоқ. Потому что Бүгін балалар күні, июньнің 1-і 2025. Ойбай. Yes, маған Фифайның микрофонын алып беретін. Ал маған киім алды, гүл алады, Тур, аро. Ботам. подарка алады. Ислам, қойтан. Қуасың ба, Исатай? Мен қыдыруға шығып бара жатырмын. Қасында бір қатын отыр ол. Қатын жоқ қой менде. Ол қыздармен Бір қыздармен, иә, қыздармен далаға шығып келемін. Нәйіз, Исатай. Ай, йо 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 йо. Мен, короче, мен қуасың. Йо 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 йо. Қуасың. Аңқылдауға болады, достар, білесіңдер ме? Дима. Тай, Дима. Достар, мына ең астына қарай түсу керек ма? Ең астында детский үй бар. Қалайсың? Қандай үйлер шықты? Жалпы жақсы үйлер шықты 2025-те, достар. Мен жақсымын. Короче, мен дейтін қыдыруға шығайын деп жатырмын қыздармен. Қауқалармен. Аңдыма мені. Барсаң, қайдасың, ка? Үйде айфоныңды қарап жата берсең. Сен қайдасың, ка? Үйдемін, үйдемін. Киініп жатсың ба? Киініп жатырмын. А, Иә, кере ғой. Ана құрбы тапқан едім ғой. Гүл беріп, сосын мені жақсы көріп қалды, thank you деп. Короче, жақсы көріп қалды. Менің сол құрбым, бірақ қазақ емес. Менде қазақ достар көп қой, достар. Ананда қазақ ойынға кіресіз, қазақша деп, соған кіресіз, и қазақша ойындар шығады. И потом сол жақта қазақша адамдар сөйлейді, қазақшалар. Ка, мен бар ғой, бір әдемі машина ауыстырып аламын. Көп қазақтар ғой менде. Және де қала бер сот, ой, қалай еді? Айфон қарап жат. Айфоныңды құшақтап Таксимен жата бер кетесің ба? деп. Ау, Таксимен кетесің ба? Иә. Осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Давай, достар.